Қарызы барлар биыл қыста жылусыз отырады. Өскемен қаласында қара тізімде тұрған осындай 10 үй бар. Жергілікті билік бұдан басқа амал қалмады деп отыр. Өйткені бұл үйлердің тұрғындары жылдар бойы жылу үшін қарыздарын өтемеген. Қарыз борышкерлердің жалпы берешегі 2,5 миллион теңгеге жуықтаған. Бірақ пәтер иелері ақшаларын төлеуге асығар емес. Өскемендегі номер 14-ші өзін-өзі басқару комитетінің қызметкерлері бұл есікті жиі қағады. Себебі пәтер иесі жылу үшін қарызын өтемей жүр. Бір ай емес, бірнеше жылдан бері. Думаю, эта квартира имеет большой долг, сумма 90 тысяч тенге с 2008 года. Жылудың ақысын төлемейтін тұрғындар ешкімге есігінді ашпайды. Қарыз өндірушілерге бұл бірінші проблема. Екінші мәселе, пәтерлердің көбі жалға берілген. Сондықтан жалдап тұратындар бұл менің пәтерім емес деген сылтау айтып сытылады. Бір қағаздар келеді айтып, задолгамен. Оны біз енді хозяин өзіне береміз ғой. Штоп келгенде, ол кісі әлі келген жоқ. Бірақ күн күрт суытқанда дәл осы тұрғындар бала шағамыз тоңды деп байбалам салады. Жергілікті билікті жазғырып, жылу бермей жатыр деп шағымданып шарқырады. Алдыңғы жылдары тағы осындай жағдай болған, ешкім ақша төлеген жоқ, сол себептен жылу бермей. Содан бәрі тұрғындар бәрі шығып көшеге шығамын, шантаж жасап сөйтінем етеді. Бірақ биыл бұлай бопсалағаннан пайда болмайды дейді мамандар. Қаланы жылумен қамтамасыз ететін кәсіпорын қарыз өтелмейінше жылу берілмейді деп кесіп айтты. Қазір бұл үйдегі тұрғындар электр пештерін қосып отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ержан Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.